Сәлем, достар! Бүгінгі бейнероликте P2Profit приложениесінен ақша шығарып көретін боламыз. Оны біз Binance'қа доллар ретінде шығарамыз. Айта кетейін, достар, бұл мобильный данныйыңызды, яғни монетизация қосатын боласыз, сізде мегабайт алатын болады, сол үшін сізге доллар ретінде ақша төлейтін болады. Бәрі салымсыз түрде. Ең бірінші, достар, Telegram ботқа өтеміз, ссылкасы описанияда тұр. Одан кейін бұл жақта «скачать» дегенді басасыздар и Play Market немесе өзіңізде компьютеріңізді, тіпті компьютерға установить етіп алсаңыздар болады. Одан кейін қайта менюға кірейік. Бұл жерде счетымызда, баланста қазіргі сәтте 2 доллар жатыр, яғни бұл жақта минимальный вывод 2 доллар. Ал бұл жерден қалай ақша табу керектігін қазір айта кетемін. Жалпы сіз приложение установить етіп болғаннан кейін P2Profit приложениесіне кіресіз. Кіргеннен кейін «начать зарабатывать» дегенді басамыз и бұл жақта өзіңіздің Gmail почтаңыз арқылы кіресіз. Міне, «войти через Google» арқылы. Мен өзімнің логин бар, сондықтан «войти с помощью email» дегенді басамын. Кіргеннен кейін бірден мына «раздать интернет» деп шықты. Яғни, достар, осы ползунокты қоссаңыз и мына жақта «подключено» деп тұрса, все, сіздер осыдан бастап ақшаны тауып жатырсыздар. Яғни бұл жақта өзіңіз счетыңызды көру үшін мына жақта көрсетілген «вы заработали на пирах» деген, яғни ол жақта сізде жазып тұрады 0,04, яғни цент бойынша сіз ақша табатын боласыз. Цент центтен доллар құралатын болады. Қазіргі сәтте менде 2 доллар и бәріміз бірге шешіп көрейік, қанша уақытта келіп түсетінін көретінбіз. Және де айта кетейін, реферальный ссылка бар, яғни реферальный программа. Бұл жақта өзіңіздің индивидуальный реферальный программаңызды таратсаңыз, тоже реферал. «Назад» деген басамыз и бұл жақта, так, «заказать выплату» дегенді басамын. Мына жоғары қаратай көтеремін. Ну, примерно бір сағатта келіп түсу керек, өйткені қараңыздар, мен бұның алдында екі рет шешкен болатынмын. Міне, біреусінде 1,1 доллар 28 цент, біреусінде 1 доллар шешкен болатынмын. Так, шешу үшін бізге мына жасыл болып жанып тұр. Получается, біз BUSD ретінде шығарсақ болады, BNB, TRX, Matic, USDT, бірақ Tron ретінде болып келеді екен. Так, енді өзіміздің Binance кошелегіміздің адресін алайық. Ол үшін мына спотовыйға кіреміз и бұл жақта TRX-ті таңдаймыз. «Ввод» деген басамын. Так, Tron TRC20-ны таңдаймыз, скопировать етіп аламын, қайтадан мына жаққа өтемін, қоямын и «заказать выплату» деген басамын. Так, менің почтама қазір код келу керек екен, қазір кіріп көрейін. Так, міне, уже келді. Отлично, выплата поступит в ваш кошелек в течение часа. Если вы уже получили выплату, оставьте, пожалуйста, честный отзыв о нас, дейді. Яғни бір сағат аралықта келіп түседі дейді. Пока что паузаға қоямын. Міне, сағат 16:24. Қалай түскен кезде сіздерге уақытын көрсететін боламын. Қазір айтатын боламын, 16:27, яғни ровно бір сағатта келіпті. Мына 2 доллар 04 цент келіп түсті. Яғни расымен бұл жақта сіз ақшаны шығара аласыздар, сондықтан қазірден бастап бұл жерде өзіңіздің мобильный трафигіңізді қосып, ақша таба аласыздар. Сіздермен болған Ақша табу каналы. Сұрақтарыңыз болса, комментарий қалдырып кетіңіздер. Сау саламатта болғанша.